Бүгінде футзалдан УЕФА чемпиондар лигасы және чемпиондар лигасының чемпиондары Пальма командасына қарсы біздің чемпион, біздің үздік команда қайрат өнер көрсетеді. Пальма де Мальорка қаласы Палау Муниципиаль де Спортс Десен Мош деп аталатын толық атауындағы спорт кешен, яғни осы Пальма командасының өз алаңында қазір қайрат қарсылық танытады, ойын көрсетеді. Және команданың мінеки ойыншылары, екі команда ойыншылары алаңға беттеп келеді. Біздің жігіттердің барлығы да сақадай сай. Дуглас жалпы қатарға оралды. Дуглас енді бір қызыл қағаз алып, бір ойынға қатыса алмаған болатын. Сондықтан бүгін мінеки нағыз керек сәтте, нағыз керек ойында. Енді Дугластың қатарға қосылғандығы әрине біз үшін өте маңызды. Дәл қазір бұл топта жай-күй қандай, жағдай қандай дегенге келетін болсақ, әрине бұл топта енді Пальма мен Қайраттың жеңіске жету бірінші орын алу ықтималдылығы жоғары, ал Халадаш, Дифердаш командалары бар екенін айта отырайық осы топта. Дәл қазіргі жағдайда Пальма командасы 6 ұпаймен 12 гол соққан, 5 қана гол өткізген өз қақпаларына тамаша сенімді ойын көрсетудің нәтижесінде Пальма алда келеді. Және оның нәтижесі 1-3 есебімен бірінші кездесуде Халадаш командасынан басым түсті Пальма. Артынша Дифердаш командасын 9-4 есебімен ұтқан болатын. Осылайша сенімді түрде 6 ұпаймен жеке дара көшбасында. Ал енді Қайрат командасында бір тең нәтиже бар, бір жеңіс бар. Алғашқы тырнақ алды ойынымыз Дифердаш командасына қарсы өткеннен 4-2 есебімен ол кезде жеңіске жеттік. Команда сапынан Тұрсаулов, Дәурен, Денис, Невис де Лейма, Алисон және Дәлес Алисон тағы бір гол соққан, яғни дубль жасаған еді. Артынша келесі күні Халандаш командасына қарсы ойын өте тартысты, қиын болды. Альберт Ақпалықов гол соққан, Алекс Виана 1-2 қылған еді, бірақ та соңғы секундтарда Сантос Казимиро Қайрат қақпасына бір соңғы секундтарда мына сирена даблмен бірге оның тепкен добы да қақпа торына енген. Және есеп 2-2 болып тең нәтижеге қанағат тұтуға мәжбір болдық, әйтпесе дәл қазір 6 ұпаймен бізде тұратын едік. Енді әлі де бірінші орынға шығуға толыққанды мүмкіндік бар. Бірінші орынға шығудың өзіндік маңыздылығы жалпы қандай? Келесі элиталық кезеңге жеребе тарту рәсімінде топ бастайды, яғни топ бастап одан кейін жеңілірек қарсыластарға тап болуына мүмкіндік болады деген сөз ғой. Сондықтан енді бұл өзін ала бір себеп, одан бөлігенді мықтылардың бәсекесінде ешкім жеңілгісі келмейді. Сондықтан екі қос футзал әлеміндегі алыптың арасындағы бәсекеде жеңіске жету бұл да бір жеке бастың мүддесі сияқты, бір ар намыстың, ар ұжданның мүддесі сияқты. Сондықтан Қайратқа бүгін мотивацияның көп керегі жоқ. Жеңіс тек қана жеңіс. Марлон Веласко өз жігіттеріне осындай бір нұсқаулығын айтқан шығар деген сенімдеміз. Сонымен 4 ұпайымыз бар. 6 гол соқтық, 4 топты өткізіп алдық. Нәтижені керемет деп айта алмаймыз. Шабуылда да, қорғаныста да. Алайда бүгінгі ойында енді жеңіс керек. Мейлі 10-9, 10-0 немесе 1-0, бастысы 3 ұпай. Және командалардың құрамы алғашқы минуттардан ойынды бастайтын бізге келетін болсақ, Игита қақпада, екінші нөмірде капитан Эдсон 6-шы. Да Сильва, Денер, Родриго 8. Және біздегі Дуглас Джуниор 14-ші, Дос Сантос, Рибейру, Родриго 10-ші нөмірде. Денис Кавальканти қосалқы құрамда 1-ші, Альберт Ақпалықов 9, Диего Фаверо 11, Дәурен Тұрсаулов 12, Біржан Оразов 17, Кайо Лаврати Руиз 19, Мартинш Кавальканте, Игор Шушу дейміз 20-ші нөмірде. Алекс Виана 98, Алексен Невес де Лима 99, Марлон Веласко команданың бас бапкері. Осындай. Команда. Бұл матч 1 минут үнсіздікпен басталады. Еліміздегі бүгінгі қаралы күнге байланысты. Thank you.
Сонымен енді қазір әлемде қиын жағдай, елімізде қаралы күн. Сондықтан да мінекей бір минут үнсіздікпен ойын басталады. Енді Пальма командасына келетін болсақ, Антонио Вадильо жаттықтыратын испан командасының құрамында Луан 3-ші, Шагиня 2, Марио Ревильо 10, Тайеби Хосейн 15, Ромоло бізде 33 нөмірде. Қосалқы құрамда Бауза Компани, Джейми 2-ші қақпашылары Вильян Лоуренсо 6, Клебер капитан 7-ші, Олетго Бакмослем 8-ші, Бруно Гомеш 9, Фабиньо 28, Гордильо 39, Дос Сантос 55-ші нөмірде және 78-ші нөмірдегі ойыншы Ак Хапур есімді ойыншы екенін айта отырай. Салар Ак Хапур енді барлық құрам осындай, команда бапкерін айттық, ал енді сұрық шалынды мінекей және ойынды бастап кеттік. Қайрат командасы Ақжидеде, оу, қазір Иги таға телесе жастаған, алғашқы минуттардан қазір допты қарсыласқа беріп қойсақ, қақпа бос оп-оңай гол соғып кетер еді. Рефери Никола Манцеоне Италия, Диего Мартинес Гарсия уақытқа жауапты, екінші рефери Доминикас Норкус Литва және Даниэле де Адамо Сан-Марино. Ал енді комментаторларға келсек, менің есімім Елеман Әмірғазы және әріптесім Әлшер Отанбаев бүгін ойында сіздер үшін жұмыс істейді. Пальма командасы білесіздер, бұл дәл қазіргі Чемпиондар Лигасының чемпионы, жеңімпазы. Осы маусымда да енді өзінің тарихи жетістігін қайталауға тырысады. Жалпы Чемпиондар Лигасындағы бұл алғашқы жеңісі. Бұған дейін енді Испанияның өзге командалары топ жарған. Жалпы Испания командалары 12 мәрте чемпион болған екен, 7 күміс, 4 мәрте қол алған. Сол Барселона, Интер Мовистар кезіндегі командалар бар әрине, бұған дейін жасында жақылдаған. Және бұл қатарға енді осы Пальма футзал командасы қосылып отыр. Ал енді Спортинг қатарынан 2 жыл финалға шығып жеңіліс тапты. Өткен жыл осы Пальмаға қарсы ойында Спортинг ойнаған енді бірде бір ойнап, матч соңындағы пенальти сериясында 5-3 есеммен жеңген Дуглас Жуниор, Дуглас және... Ой-ой-ой-ой-ой, қалайша бұл жерде гол жоқ. Луан алып шықты ма не бұл жерде? Қалай? Дуглас неге өстеп беді? Неге? Пас берді ғой, е? Пас берген екен ғой. Мәс саған Денер Родриго қақпа бағанасын көздепті ғой. Қақпа бағанасын көздеген екен. 100%, 200% гол болатын сәт, алайда Денер Родриго мінекей маңызды сәтте қақпаны дәл көздей алмады. Енді мұндай мүмкіндік әлі де болатын шығар деген сенімдем. Жалпы Денер Родриго өзі бір гол соға осыдан кейін міндетті болып қалды деп айтсақ та болатындай. Әрине гол керек. Ау, тағы да доп Қайрат командасында қалады. Иә, Пальма командасы жайлы ауыз толтырып айтуға болады. Чемпион дедік, үздік дедік. Бұл команда енді өзінің чемпиондығын осы маусымда да дәлелдеуге тырысады. Сонымен Біржан, Родриго, алға қарай пас және қателік орын алды. Қателік орын алып отыр. Игита. Игитаның қақпасына қазір Шагиня бастаған жігіттер қауіп төндіріп көреді. Бұл жолы пас өтпеді. Иә, Пальма командасы шынымен де Чемпиондар Лигасында осы негізгі раундта әлі ұпай жоғалтпаған командалардың бірі. Және Ромуло қазір гол соғып кетті. Қалайша, қалайша. Оп-оңай, оп-оңай соққы еді. Жай ғана алға қарай бір тартты дағыны тепкен. Жоғары тоғыздыққа Игитан миығынан асып доп тордан бірақ шықты. 1-0 мінекей Пальма де Майоркадағы жанкүйерлер. Игита уақытынан бұрын енді отырып қалған және осылайша бұл матч, бұл ойын біздің пайдамызға емес. Басталып отыр, тағы да өрескел қателік жігіттердің орындауында және
Бұл жолға айта Клебердің қисып кеткендігі жақсы болды. Қазір осы бір 30 секундта 2 гол еніп кетсе қақпамызға өте қиын болар еді. Өте қиын болар еді. Дегенмен көреміз, бұл небәрі бастамасы ғана, біздің жігіттерде де гол соғатын мүмкіндік болды жалпы. Ал дәл қазір есеп 1-0. 2.5 минуттай уақыт артта қалды. Енді біз ойын жалғастырамыз, жеңіске дәмелеміз, жеңіске сенеміз. Ал мен сөз кезегін әріптесім Әлішерге ұсынайын. Вновь приветствуем вас, друзья, на трансляции. Доброй ночи, говорим мы вам. Ну и ночь это выдастся очень интересной для любителей футзала. Соответственно, матч в рамках футзальной Лиги Чемпионов с нынешним, как уже было сказано, победителем этого турнира, с действующим. Вернее говоря, победителем, который себя показывает соответственно. Ромула отправил мяч в ворота Лео Игиты и вывел свою команду вперед. Тем не менее, у наших парней есть возможность ответить на этот пропущенный гол. Посмотрим за попытками ответа. Конечно, Уразов пытался найти передачу партнера. Там Дорин Пустовулов располагался под дальней штангой. Передача не прошла. Колоссальная, кстати говоря, поддержка здесь. В Пальма де Мальорка местная команда, конечно, собирает полнейшую арену. И, соответственно, фанаты не оставляют своих любимчиков без внимания. Достаточно тяжело в такой обстановке, конечно, выступать команде гостей. И сегодня игрокам Хайрата тоже достаточно сложно. И это заметно, на самом деле. Процент брака некий присутствует в исполнении. На самом деле нужно будет побороться, конечно. Но если говорить по таблице, ситуация относительно определенная, конечно, поскольку здесь очень неудачно Дифферданж для себя выступают и, соответственно, имеют в активе малое количество очков и, соответственно, 100% уже не проходит. Что касается команд Пальма и Кайрат, они борются за первое место в третьей группе основного раунда Лиги Чемпионов. Выход в элитный раунд команды себе уже обеспечили. Ну и, соответственно, для лучшего посева и более легкого пути до финала четырех необходимо сегодня нашим соотечественникам одерживать победу. В случае, конечно, победы здесь ситуация будет поинтереснее. И как раз-таки на первом месте закончит Хайрат основной раунд Лиги Чемпионов. Падение случилось, потеря мяча левым флангом. Развивается атака игроков команды Пальма. Посмотрим. Нет, нет, нет. Скидка назад. Все же никакой опасности не будет. Хотя после этого удара достаточно острый эпизод мог получиться. Лео Игита пытался тут же отправить мяч в направлении Эльсона Невшделима. Не получилось. Немного выше перекладины проходит этот мяч после удара по воротам Лео. Пас по бровке. Есть возможность, казалось, перехватить, но не получилось этой возможностью воспользоваться. Тут голкипер подключается к атаке своей команды, осуществляет перевод на левый фланг. Потеря мяча. Бруно Гомеш не совсем удачно сыграл, но тем не менее ситуация под контролем игроков Пальмы остается. В центральной зоне толчок, нарушение правил. Клебер допускает против Кайо Руиса. Кайо Лаврати Руис заработал первый фол для своих соперников. Первое стандартное положение для команды Хайрат в рамках этого противостояния, которое могло закончиться очень опасным моментом. Тот самый Кайо Лаврати Руис, который должен был забивать в первые минуты при розыгрыше атаки Хайрата, но попал, к сожалению, в каркас ворот. Эдсон будет вводить мяч в игру с угла площадки. Смотрим за исполнением этого стандартного положения. Пошел навес на другой фланг. И отскоком от ноги защитника Бруно Гомеса мог мяч оказаться в воротах. Ой-ой-ой, Невежделима. Хороший какой момент. Еще нужно продолжать, конечно, оказывать давление у ворот соперников. Хорошая передача проходит в направлении Делима. Но дальше мячом распорядиться соперники не позволяют. А
очередное введение мяча из-за пределов площадки. И практически с угла. Дом на адресата. Тем не менее, мяч не дошел. Там на левом фланге располагался Кайо Лавратируис. Но здесь Шагини здорово отработал. И выручил свою команду. Передача вновь по флангу. Доходит до адресата Алисон Невеш. Пытался, конечно, продолжить атаку. Но опять же в обороне очень грамотно действуют игроки Пальмы. Не дают лишнего пространства. Дуглас появляется на площадке. Дуглас Джуниор. Посмотрим за тем, как здесь дальше будет исполнен этот момент. Очередное введение мяча из-за пределов площадки. Ой-ой-ой, отскоком от защиты мяч уходит. До дальней штанги не дошел. Этот пас низом. Пока что статистически, конечно, складывается такое ощущение, что Хайрат переигрывает своих соперников. Но нужно забивать, конечно. Это очень сильно напоминает то, как складывалось вчера. Противостояние с участием Аята, тоже в рамках основного раунда. Но, к сожалению, Рудницкий Аят ввиду неудачного выступления шансы на выход в элитный раунд потерял. И закончил группу на последнем месте. И вчера упустил победу, введя в матч со счетом 2-0. Дуглас, ой, хороший какой пас проходит. Дальше нужно развивать. Ай-яй-яй, Невиш Делима не получилось. Подкат. И нарушение правил фиксирует арбитр. Хотя, казалось, Эдсон сыграл чисто, но очень. На самом деле здесь падение могло получиться. Нет, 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 никакой там чистой игры не было. Абсолютно не в мяч. Прямо в ноги к сопернику Эдсон влетел. И, соответственно, 1-1 по допущенному количеству нарушений правил. Эдсон. Пас назад. Игита получает передачу, отправляет заброс. Тут же в направлении ворот соперника Алисон Невеш. Хорошая попытка, но забить не удается. Первые 5 минут, друзья, чистого времени позади. Пока что действующие победители Лиги Чемпионов впереди со счетом 1-0. Но верим в наших парней. Хорошая попытка Кайо Лавратируиса. Мимо. Ямники Ромулан Хательгнин Гимбар. Тогда Тарас Басын теністіруге мүмкіндік болды. Бұл енді бірінші мүмкіндік емес. Бұған дейін де орын алған алайда. Таблодағы есеп әлі 1-0. Қымбатты көрімен. Әрине, Қайрат командасының жеңісіне толқан сенеміз. Күмән келтірмейміз. Қазір енді Алисонның соққысы ойдағыдай шықпады. Кайоның берген пасынан кейін. Дәл қазір команда құрамында паркетте кімдер жүр? Дуглас қосалқы құрамында тұр екен. Біржан, Эдсон, Кайо Руиз және Алисон Делима. Мінекі осындай құрам. Кайо Руиз спортинг командасының сапында жалпы чемпион болған ойыншы. Қазір енді өте қауіпті. Игита қақпаны кезекті мәрте бостастыған. Бұлай енді қателесуге болмайды. Бізге қателесуге мүлде болмайды. Спортингпен 2020-2021 жылы маусымда чемпион болған Кайо Руиз пас беру барысында қателесті. Мінекі алаңгерлердің сапындағы дәл қазір Бруно Гомеш допты алып кетуі мүмкін еді. 14-14. Әлі қалған уақыт бірінші таймда жетерлікті. Ал енді біз естеріңізге сала кетейік. Трансляцияның демеушісі еліміздегі ең танымал букмейкер Алимбет. Алимбет бұл матчтарға арналған кең желі ыңғайлы қосымша және ыңғайлы сайт. Сонымен шабуылда Пальма командасы өкшесімен қалдырған болатын Алекс Виана. Допты алаңда сақтап қала алмады. Алисон Невештің орнына Дене Родриго шығып отыр. Дене Родриго негізі бірінші голды осы ойыншы соғуы тиіс еді. Алайда көргендеріңіздей Дугластың берген пасынан кейін Денер қақпа бағанасына допты тигізген еді. Тағы бір соққы, бірақ нысанадан қисып кетті. Ромула гол авторы, 33-ші нөмірде ойыншы. Команда құрамындағы ең бір тәжірибелілердің бірі деп айтсақ та болады. Жалпы Марио Ревильос 33 жаста, Хусейн Тайби 35 жаста және Ромула 37 жаста. Олай дейтін себебіміз ең тәжірибелі дегеніміз сол. Шагини 35-те, Вильян Лоуренцо 34-те ойыншы. Қалған ойыншылар 29-24 түрлі жас өкілдері. Ал енді мына жерде қазір қақтығыс болған сияқты. Дене Родригоға сары қағаз беріле ме екен, әлде ауызша ескертумен шектеле ме, не болды? Қазір енді қайталаудан анықтап көрмесек бірден айту қиындау.
Марлон Веласко. Назар Мазда, Марлон Веласко Мырза. Луан қақпан босты астады, енді Пальма командасы 5-13-мен жабылдап көреді. Жалпы мықты қақпашылардың бірі осы Луан. Аяқпенді жақсы ойнай алады, керек кезде қосылады мінекей. Бас күтіп тұр әртесінен, енді ғана бас алды, ортаға ойсап тебеді, бірақ қақпадан қисып кетеді. Алекс Виана. Виана ғарсы екі бірде ойыншы. Соған ғырмастан әйтөр соңына дейін күресті. Пальма командасында доп. Пальма құрамында дәл қазір алаңда жүргендерден біз кімді көріп отырмыз? Луан кезекті мәрте жаңа шабылды бастайды. Марио Ревильос. Хусейн Тайби. Және соққы бұл жолда қисып кетті. Луанның соққысын қайталап көрейік. Биік кетті енді. Хусейн Тайби команда құрамындағы үздіктердің бірі деп айтты. Хусейн Тайби жалпы біздің қайрат ішінде бөтен адам емес. Қайрат сапында 2016-2020 аралығында өнер көрсетті. 70 матчқа қатысқан, 105 гол соққан қайрат сапында өзін тамаша көрсеткен футзалшылардың бірі. Қазір ортадан соққа Икита өз орнында тамаша. Тамаша. Өз орнында Игита. Ал енді біздің жігіттер қазір тығырықтан шығалмай жатқандай. Алекс Виана жақсы ғашып кетті. Оған қарсы Ревильос ереже бұзды. Я Марио Ревильос сарқаға салуда ықтимал бұл жерде. Ал енді оның алдындағы соққыны қайталап көрейік. Фолдар саны бойынша есеп 1-2. Мінекей Тайби назарымызда. 35 жаста. Алекс Виана. Алекс Виана жаңа айтқанымыздай Халадашқа қарсы гол соққан. Осы Алекс Виананың голы бір жеңіс голы іспетті көрінген. Соңғы секундтарға дейін қайрат жеңіп жатты дағына. Соңғы бір секундта ғана жол берді. Қазір мүмкіндік бар. Диего Фаверо тепкен болатын. Алайда жауап үлгерді. Пальма командасы. Родриго ортада пас береді. Қапталға және тағы бір соққы Фавероның орындауында. Тағы бір соққы Диего Фавероның орындауында болған. Ортаға пас дене Родриго. Игита ослады. Қапталға пас Алекс Виана. Алекс Виана. Бұл жол енді амалсыздан Алекс Виана ереже бұзып қойды. Бұл жолы Алекс Виана дөрек ойнады. Фолдар саны 2-3. Әлі 11 минут 19 секунд уақыт бар. Жалпылама енді гол аса бір қатты көп болмайтын сияқты. Себебі екі команданың жалпы деңгейлері бір шамада. Бірдей ақ деуге болады. Сондықтан таластар көп болады. Осында фолдар жиі болуы мүмкін. Сол дабл пенальти деген дүниелерді де көріп қалуымыз ықтимал. Қызыл қағаз болып жатса да таңғалмаймыз. Дуглас қызыл қағаз алып үлгерді деп айттық қой жаңа. Бір матчта. Одан кейін барып екінші ойында Халандашқа қарсы алаңға шықпады. Дуглас міне енді қатырға қосылғаны әрине командаға күш береді. Пальмалықтардың шабуылы кезекті соққы жасалды. Дегенмен Игита өз орнында әрине оп-оңай қайтарады.
Енді бұл топта негізінен бір қарасақ барлығы ішкешілік қойған сияқты. Себебі Пальма командасы енді әрине. Бұл топтан шығып қойды деуге болады. Өйткені 6 ұпай бар. Дәл қазіргі лайф кестеде 9 ұпай болып тұр. Өйткені жеңіп жатқандықтан Қайратта 4 ұпай, Қаладашында 2 және Дифердаш командасында 1 ұпай. Енді бұл негізгі раундта Чемпиондар Лигасында жоғарғы 4 топтан 3 командадан шығап, 6 менгі топтардан тек 1 команда шығап дегендей, одан кейін барып элиталық кезеңде Еуропаның үздік әлемнің 16 командасы бақ сынайды. Және артынша сол 16 командадан 4 топтан 1-ші орын алғандар ғана 4-тудың финалына өтеді. Қайраттың негізгі мақсат жоспары осы 4-тудың финалына шығу. Әтсін жақсы айналып өтті, Әтсін ортада пас берді Денер. Ай, бұл жерде Диего Фаверо болған екен, соққы жасаған Денер болса қақпа жанында торуылдап жүр. Луан мінекей әдемі қайтарды тепкен допта. Бұрышқа бағытталған еді. Бұл топтан енді Қаладаш командасы 3-ші орынға ілігіп тұр 2 ұпаймен. Қаладаш осы 2 ұпаймен ақ топтан 3-ші орынмен шыға алады. Ал енді Аят туралы әріптесім айтты. Аят өкінішке қарай өз тобында жеңілді. Бенфика командасынан Жахи командасымен тең ойнады. Ол енді жеңіп тұрған еді. Ольмисум командасына жол берді. Алаңгерлеріне хорватиялық командаға және бір ұпаймен қалып қойды өкінішті ақ. Ал Қайраттың көздеген бұл топтан шығу ғана емес, бірінші орын алу. Элиталық кезеңде бірінші орын алу. Соңғы 2 маусым жалпы команда енді Чемпиондар Лигасында деп айтайық. Әрине көңіл көншітетін нәтиже көрсете алмай келеді. Элиталық кезеңге өткенмен де одан шыға алмай, одан әрі аса алмай 4-тудың финалына шықпай қалды. Бірнеше уақыт болды дегендей. Әрине осындай бір олқылықтардың орнын толтыру керек, жұмыс істеу керек. Команда құрамы мықты, бірнеше ойыншымен толықты. Мұның барлығы да осы Чемпиондар Лигасының топ жару үшін келген ойыншылар. Әтсін жақсы. Дуглас таланға шықты. Әтсін ортаға ойса. Бірақ Әтсіннің соққысы және бұл жерде фол ереже бұзылды. Қақпашымен бет-бе-бет. Және Игита. Игита құтқарды ма әлде бұл жерде? Клебер өзі биік тепті ме? Әйтеуір бастысы табылдағы есеп өзгермеді. Қазір өте қауіпті болған. Әтсін енді сары қағаз алуды мүмкін, өйткені бұл бір жағынан тактикалық фол. Әрине қауіпті шабуылды тоқтату мақсатында Әтсін қарсыласының жейдесінен тартқан. Дабл пенальтиге таяп қалдық. 5 фол командалық. Әрине жағдай қиын, ал әлі 9 минут ойнау керек енді. Қазір дабл пенальти белгіленіп жатса, онда екінші гол өткізіп алсақ тіпті қиындап кетеді. Оны мойындау керек. Жалпы оңайға соғып жатқан жоқ. Ойынды көріп отырсыздар. Пальмалықтар көп мүмкіндік берер емес. Енді Қайраттың Чемпиондар Лигасындағы жолы жайында айтып қой. Қайрат футзалдың Чемпиондар Лигасына биыл жалпы 20-ші рет қатарынан қатысып отыр. Бұл енді абсолюттық рекорд болып саналады. Жалпы Қайрат футзалдың Чемпиондар Лигасындағы статистикасында қатысу 20 рет. Сондай ақ 99 матч деп айтайық. Өйткені бұған дейін 2 матч өткізіп үлгерді. Сондықтан бұл 100-ші ойында болуы тиіс. Қайраттың Чемпиондар Лигасындағы 60 жеңіс бар, 14 тең ойын бар. 25 мәрте жеңілгенбіз. Жалпы енді айта берсе жетістіктерде аз емес. Чемпиондар Лигасында да топ жарғанбыз. 2010-2015-тен ол уақытқа да бір 10 жылдай уақыт болып қалыпты. Әлем суперкубығында жеңіске жеттік. Сондай ақ Чемпиондар Лигасының қола жүлдегері және бір рет күміс жүлдегер болдық. Ерео мен Кубогын 4 мәрте жеңіп алған. Бұл да енді халықаралық деңгейдегі футзалдағы жарыстардың бірі.
Тайм-аут. Қазір Пальма командасында қазір бәрі жақсы. Екі ғана фол, бір гол бар. Қарсыластардың жағдайы мінекей дабыл пенальтиге тақалып тұр дегенде, мұның барлығын елеп ескеріп, қазір енді бұл команда әрине. Екінші гол соғып тастап, кішкене арқаны кеңге салып, екінші раундты сенді бастауға тырысады. Ол екінші таймды деп айтайын. Ал біздің жігіттерге не керек? Біздің жігіттерге тәртіп керек, сабырлық керек, жинақылық керек, батылдық керек кей сәттерде. Өйткені бір шыға алмай жатырмыз, өз ойын өрнегімізді көрсете алмай жатырмыз. Пальма алдында түсінікті енді. Бұл Пальманың алаңы, Пальманың паркеті, спорт кешені жаттығады осы жерде. Аптасына қанша мәрте ойындарын өткізеді. Дегенмен қайратта бұл Чемпиондар Лигасын жаңа айтқанымызда бірінші мәрте қатысып отырған ортан ол команда емес. УЕФА футзал әлеміндегі өзінің абыройы беделі бар, орны қалыптасқан. Қашанда фаворит саналатын командалардың бірі. Мінекей Дуглас сынды мықтылар тұрғанда кімнен қорқамыз, неден қорқамыз? Марлон Веласко осы мақсатта келді командаға жаңа маусымда. Жаңа Қазақстанда жаңа бапкер деп. Әзірге бірақ Қайрат командасы Пальмаға гол соға алар емеспіз. Дуглас допты берді және фол. Үшінші фол Алисон Невешке қарсы ереже бұзылған екен. Әрине Шагиняға тіпті сары қағаз беруге болатындай. Алисон осыны талап етуде төрешіден, рефериден. Дегенмен әрине артық кетуге болмайды, жұмысына араласпаған жөн. Луан Чемпиондар Лигасының өткен маусымында үздік қақпашы болған. Керемет қақпашы, шынмен де өте талантты, мықты тұрады. Бірге бірде жалпы соққылар мен де Луанның қақпасынан саңылау табу бұл оңай шаруа емес. Бірақ Дифирданш командасының өзі төрт гол соққан Луанның қақпасына, біз неге соқпасқа? Бізге неге соқпасқа? Дуглас айып добын орындайды, тура соққы, бірақ қорғаушылардың аяғына тиіп қайтты. Игита доппен, Игита айболаңына қарсыластың өтіп үлгерді. Дуглас қапталға бас. Өте қауіпті. Игита қысылып қалды бұл жерде. Игитаға тездетіп қайту керек. 8 минут 17 секунд әлі бірінші тайм соңына дейін. Есеп 1-0. Посмотрим за тем, как сменится вектор игры нашей команды после вот этого тайм-аута. Марлон Веласко здесь, конечно, обсудил ситуацию, сложившуюся со своими подопечными. Вероятнее всего, дал конкретные указания того, как необходимо действовать. Но, опять же, времени крайне много все еще остается в распоряжении команд. Что там такое произошло? По-моему, во второй раз касание было на своей половине площадки со стороны Луана. Ну и, соответственно, возмущен он этим решением. Но, тем не менее, решение было принято. И это значит, что будет исполнено стандартное положение игроками Хайрата на половине соперника. Более того, в непосредственной близости от ворот оппонентов пока что с этим решением не соглашаются. Ну, а я, друзья, напомню вам о том, что спонсором данной трансляции является букмекерская компания Alimbet. Alimbet – это широкие линии, большие коэффициенты, кэшбэки реальными деньгами и умопомрачительные розыгрыши. Регистрируйтесь на сайте и погружайтесь в мир спорта на полную. Ваша первая ставка уже застрахована. Вот он, как раз-таки этот момент. Показали нам на повторе момент, в который произошло это нарушение правил. Арбитры пытаются успокоить игроков Пальмы, поскольку возмущение такое достаточно высокое с их стороны присутствует. Но в любом случае решение остается окончательным. И кто будет исполнителем этого момента, пока не ясно. В прошлый раз Дуглас попытался, но там, как мы помним, с вами был рикошет от защитника. Отскочил мяч и, соответственно, ничего не получилось. Скидка под удар для Дугласа. Дуглас под левую подстроил и пробил. И, соответственно, здесь попадание по сопернику неприятное получилось. И буквально с ног свалил своего оппонента ударом Дуглас и травмировал, судя по всему, оппонента мячом. Наш железный человек. Вот он этот момент. И в ногу попал мяч. Игроку Пальмы
Пока непонятно, насколько серьезно это было попадание, но стоит понимать, конечно, силу удара этого игрока, силу удара Дугласа Джуниора. Соответственно, лично я, например, не хотел бы оказаться на траектории исследования мяча после его удара. Пока как-то судить о том, насколько это серьезно, не приходится, но в любом случае медицинский сотрудник, как мы видим, оказывает помощь игроку Пальмы. Тем временем инспектор матча перекинулся парой слов с тренером Пальмы. Покидает площадку как раз таки слегка травмировавшийся игрок. Марсело Аугусто Дос Сантос. Игра продолжается. Мячом владеет Хайрат. Пас назад. Эдсон выдает передачу на Лео. Игиту. Игита. Ой-ой-ой, пересек центральную линию ворота. Пустые, друзья мои. Как это было? Насколько это было опасно? Ну и насколько же обидная ошибка для игрока Пальмы. Ну и не сказать, что это ошибка. Просто не повезло здесь Бруно Гомесу. На самом деле, с ударом достаточно длинная, конечно, дистанция была. Еще одна попытка, удар через себя. Красиво. Хочет реабилитироваться Бруно Гомес за этот момент, но не получается. Две попытки было в его исполнении. Но обе они оказались безуспешными. Луан мяч под свой контроль забирает. Перевод на фланг. Шагинья возвращает Луану. Дальше налево. Пытаются разрывать оборону Хайрата игроки Пальмы. Но пока задуманное исполнить не получается. Вот повтор этого момента. Но в случае чего, конечно, Лео Игита хорошую здесь позицию занял. И, соответственно, готов был вытащить этот удар. Но, благо, удар пришелся мимо. Шагинья. Получает передачу. Далее назад. Луан. Как вот в прошлый раз они ошиблись, так больше, конечно, нельзя допускать таких грубых ошибок игрокам Пальмы. Луан полностью на половине соперников находится. В качестве полноценного практически пятого игрока подключается к этой атаке. Но пока что только в центральной зоне. Разыгрывает он мяч. Какой удар и какая ошибка. Как вообще он оказался в воротах? Но ведь оказался Бруно Гомес. Тот самый Бруно Гомес, который в пустые не попал. В этом моменте все же удалось поразить ворота соперников. Показано Клибера. Капитан Де Пальма. Да, именно он был автором этого удара. И непонятно, был ли рикошет как раз-таки от Бруно Гомеса, который располагался в штрафной. Но в любом случае, видимо, что счет 2-0. И, соответственно, здесь ситуация усложняется для Хайрата. Ситуация, задача, если угодно. Еще и 5 фолов команда допустила. Да, записан был гол, кстати говоря, на Бруно Гомеса. В этом эпизоде 2-0. Все же... Третья для него попытка за эти несколько минут оказалась более успешной. Какой фол! Какой фол! И это, по-моему, без желтой здесь не обойдется для Кайла Вратируиса. Нарушение правил такого тактического характера с целью сорвать атаку. Приводит к тому, что, оказывается, это шестым нарушением правил. Нельзя было ни в коем случае... Кайла Вратируйсу этого допускать. Ругает его, судя по всему, тренер. Конечно, отчитывает за этот момент. Очевидно. Но это дабл-пенальти, друзья. 10-метровый пенальти. Ворота Лео Игиты. В пользу команды Пальма. Ага, а ворота будет защищать, кстати говоря, Денис. Денис Васконселос. Кавальканти, полное имя этого игрока.
довольно редко, конечно, в присутствии Эгита мы с вами видим его в воротах. Но вот в момент, когда Эгита ввиду травмы отсутствовал, переносил операцию, этот игрок получил достаточно практики. Сейчас надо будет команду спасать, друзья. Команду надо спасать, она горит. Фабиньо забивает. Фабиньо. 3-0. Очень неудачно складывается этот матч. Конечно, на домашней арене, на домашнем паркете Пальма чувствует себя максимально раскованно, максимально вальяжно и максимально уверенно. Все это работает не на пользу нашим соотечественникам. 3-0 пока что. В любом случае, я напомню, что даже в случае поражения Хайрата в рамках этого матча, со второго места команда получит свою путевку в элитный раунд. Но, тем не менее, хотелось бы, конечно, с первого места выйти и обыграть действующих победителей прошлого розыгрыша Лиги Чемпионов, действующих победителей в целом Лиги Чемпионов. Это было бы таким хорошим достижением, хорошим подспорьем к тому, что по итогам элитного раунда команда выйдет дальше в финал четырех. Это показывало бы нам настрой команды, потому что, как ранее упоминал мой коллега Елеман, здесь команда собрала состав, специально заточенный под Лигу Чемпионов, чтобы наконец прервать вот эту серию розыгрышей даже без финала четырех. В этом моменте пока не получается. Лео Игита достаточно неаккуратно могло бы быть сыграно, но в любом случае удалось отбиться вот этой атаки соперника. Шаги назад. Далее скидка на Луана. Луан заброс. Не прошел. Слишком высоко проходит мяч после этой попытки передачи. До Бруно Гомеса мяч не дошел. Ну и Бруно Гомес здесь, конечно, себя максимально здорово показывает. Штрафной соперников. Тут, кстати говоря, нарушение правил против Шагини не зафиксировал арбитр. Падение случилось. Но там уже как раз-таки подыгрывал игрок Пальмы, понимая то, что дальнейшие все нарушения будут заканчиваться как раз-таки 10-метровыми пенальти, дабл-пенальти. И, соответственно, в какой-то степени даже симулирует. Скидка направо, так как Хайрату продолжается. Какой удар мощный. Очень хороший удар получился в исполнении Диего. Диего Фавер. Но распечатать ворота соперников этим ударом не удается. Меньше 5 минут чистого времени остается. Здесь капитан получает отдельные указания от тренера команды. Попытка разыграть атаку через левый фланг, опять же, не увенчалась успехом. Хайрат владеет мячом. Диагональный пас вперед. Дальше попытка оформить скидку верхом в направлении Турсагулова. Не удалось. Готовится к выходу на площадку. Как мы с вами видим, Дуглас. Дуглас, игрок которого не хватало в течение нынешнего розыгрыша основного раунда Лиги Чемпионов. Сегодня на площадке. Сегодня много игрового времени он получает. И сегодня имеет он возможность повлиять на ход этой встречи. Конечно, будем надеяться, что это так и произойдет. 3-0. Это, конечно, очень неприятный счет. Но все же не критично. Во всяком случае, не критично настолько, чтобы говорить, что Пальма 100% здесь обеспечила себе победу. Угловой пока. Ага, из аута вводится мяч. У самого угла площадки попытка дальнего удара. Выше перекладины Игита. Тут же нужно вводить быстро мяч в игру. Быстрым темпом пытаться обыгрывать соперников. Но пока не удается. Ну, здесь, да, в направлении Алексеевяна. Пас не прошел. Не совсем удачная передача получилась в исполнении Диего Фавера. И, соответственно, привела она к потере мяча. Марио Ревильос. Перевод. Вновь Марио Ревильос получает мяч. Луан ищет открывание партнеров впереди. Но как же не везет ему с этими верховыми передачами. Он все пытается выдать пас на игрока на левом фланге, на левой бровке. Но которая уже попытка третья, по-моему,
за последние несколько минут заканчивается просто потерей мяча. Просто тем, что мяч вылетает за пределы площадки, так и не дойдя до адресата. Хороший проход флангом может получиться, но как же здорово в обороне здесь Алекс Авьяна останавливают соперники. Совсем немного времени остается, друзья, до завершения первого тайма этого противостояния. Счет пока 3-0. Я енді бірінші тайм барысында үш гол өткізіп алдық. Жағдай мәз емес. Оның үстіне әлі де дабл пенальтидің қаупі бар. Сондықтан екінші таймға дайындық жасау керек. Ал дәл қазір бір гол соғып алсақ, тіпті нұр үстіне нұр болайын деп тұр. Диего Фаверо, Игор Шушу, Алексей Яна, мінекей. Қазір паркеттегі жігіттерден. Сондай-ақ Дәурен. Дәурен ортада. Диего Фавероға пас, өзі ашылды. Игита мінекей қосылуға дайын. Игита. Ал енді Диего Фавероның соққысы. Алекс Виана допты ыңғайсыз қабылдады. Мұндай жоғары жылдамдықта тоқтап қалған дұрыс еді. Ол алайда алға қарай бір тартамын деп допты алаң шегіне дейін жеткізді. Дағынан сақтап қала алмады. Паста дұрыс бере алмады. Енді Пальма командасы шабуылдайды. Ромуло. Екінші минутта Бруно Гомеш ойынның басталғаннан кейін бір 7 минуттай уақыт өткенде екінші голды соқты. Ал Фабиньо болса артынша 1 минуттан кейін тағы да есеп айырмасын 3-тен 0-ге дейін жеткізген. Дабл пенальтиде Денис қақпаны қорғағанмен ол да соғылатын голдан аман сақтап қала алмады. Осымен енді қалған 3 минутта сабыр сақтап, ереже бұзбай, сауатты ойнап шығу негізгі жоспар. Орай келсе гол соқсақ, тіпті жақсы Родригоның берген пасы. Дуглас енді бұл жерде жақсы ашылған еді ғой. Дәурен ертерек беруге болатын еді Дугласқа. Жалпы Дәуренді ойнату керек. Дәурен жалпы өзі бір міне жақсы кететіні, степ кететіні бар. Пас беріп, алдап, тиу, гол соғып, сондықтан керек. Мұндай бір команданың ойыны жүрмей жатқанда, сонда бір жігіттер керек болады. Луаны берген пас тағы да бейік кетіп отыр. Эдсон, Дуглас, Алисон Невес шықты. Сондай-ақ, Родригоның берген пасы, Дуглас, тамаша, Алисон Невес. Делима, Алисон Делима деп айтайық. Алисон Делима Ромулоға қарсы, Алисонға қарсы Ромуло да сауатты ойнады, бұрыштама болады, бірақ та Алисон Делима Дифердаш командасына дубль жасаған ойыншы. Дугластың соққысы оның қайсыз. Родриго допты алаң екінші бөлігінен ойынға қосуы тиіс. Жылдамдатып Эдсон. Эдсон тиби алады, бірақ ол Игита арқылы ойнаған жөн санайды. Игита! Та соққы! Алисон Невес! Луан қайтарды. Міне жақсы. Бағанаға деген екен. Невестің соққысы Алисон Делиманың. Луан қайтарған жоқ, бағанаға деген екен. Енді сәл сәттілік бір жетпей жатқанда ең басындағы Дене Родригоның гол соғуы тиіс бір жағдай еді. Қазір допқа талас кезінде сәл-сәл болмағанда 7-ші нөмірдегі Пальма ойыншысы тағы да Игитамен бетпе-бет шығып кетуі мүмкін еді. Клебер команда капитаны. Дугластың берген пасы тағы да өтпей қалды. Ромуло артқа қайтарғаны. Шагиня, Ромуло, Клебер. Марио Ривильос болу керек, қателеспесек. Алда жүргендерді. Тайби екен. Хусейн Тайби. Айттық, Қайрат сапында бірнеше маусым өткізді. 100-ден астам гол соққа. Жалпы Қайраттық қазақстандық футзал жанкүйерлеріне жақсы таныс. Хусейн Тайби өз мансабында бірқатар командаларда өнер көрсетті. Қайраттан кейін Бенфика, Пальма сияқты командаларда ойнады. Бенфика құрамында 2 жыл доп кепті. Сол 2 жылда Бенфика 2 финалда жеңілді. Барселонаға 2021-2022-де және Пальма футзалға. Екеу осындай жағдай.
Ал Кайраттың соңғы рет төртеудің финалына шыққан жылы бұл 2020-2021. Одан кейін 2 маусым сәтсіз өтті. Эдсон тамаша, Эдсон бас қақпалдына. Және Эдсон, осы Эдсоннан да көп дүниені күтеміз. Эдсонның бір жақсы қорқпайды енді. Кез келген сәтте ойынды өз тізгініне алып, алдайтын жерде алдап. Сонда бір батыл шешімдерге баралап ойыншы. Родриго Дос Сантос. Эдсон. Оған қарсы Шагиня. Дуглас. Эдсон. Делима. Қайтадан Эдсонға пас. 29 секунд. Тамаша. Делима Алисонға қарсы фол болмады деп есептейді рефери. Ысқырығы үнсіз. Ромоло талас кезінде аяғына ауыртып алғанға тоқсайды. Пальма футзал командасының бапкері тайм-аут алып отыр. Антонио Вадильо. Эдсон, ¿vale? Эдсон. Диего. Si hacen situación de corte para incorporar Голейро и matar la primera parte, saltar desde arriба, ¿vale? Осы маусымда командамен келісімшартқа отырған жаңа бапкер Марлон Веласко. Бұған дейін Ноя Портос Апостоли командасы жаттықтырған еді. Екі плюс бір жүйесі бойынша келісімшартқа отырды, яғни 2 жыл міндетті, және одан кейін тағы да 1 жылға ұзартуы мүмкін. 36 жастағы маман Испанияның бірқатар командаларында жұмыс істеді. Испанияның екінші лигасында чемпион болды. Галисия кубогында жеңіске жетті. Бұл енді Испаниядағы тағы да бір сондай додалардың бірі. Марлон Веласконың командасы әзірге оны қуантып жатқан жоқ. Жалпы біздің жанкүйерлердің көңіл күйі болмай отырған түсінікті. Бірақ бұл енді футзал. Футзалда уақыт енді әлде жетеді. Сондықтан екінші таймда күтеміз. Тамаша! Эдсон барлығын дұрыс деді ғой. Эдсон бірақ пасы сәл ғана ескетіп қалды. Эдсон ортаға ойсады. Соққы тағы да жауап үлгерді Эдсонды. Және сирена неке дабыл қағылды. Есеп 3-0. Пальма команда салды.
Дурак, Ники Екенштайн бастал, Пальма команда с Юринчик, Жасл, Стоун, Жидис, Няша, Госная, Цута, команда, Ал Кайрат, Ак, Жидели, Далевазер. Аланда, Луан Назар Мазда, Игита, Ники Бездин, капитан, Родриго, Дуглас, Сондаяк, Денер Родриго, Жени Эдсон, Туртега, Азер Курамда, Кайрат Шабулдайда, Шагиня, Дуглас Хагарса, Эдсон соққы жасыған алайда Денер Родриго пас берсе отымдырақ болар медал. Енді қазір Пальма командасының ойыншысы 10-ші нөмірдегі Марио Ревильос жарақат алып қалған сияқты талас кезінде аяғын қайырып алды мекен. Марио Ревильос неке мықтылардың бірі команда құрамындағы. Сонымен жалпы енді осы негізгі раунд ойындары осымен тәмамдалады. Одан кейін бар элиталық кезең басталатынын білесіздер. Элиталық кезеңде нағыз тартыс, нағыз қиын ойындар болады. Ол кезде үшінші орынмен шығуға қанағат деген әңгіме мүлде қисынға келмейді. Тек қана бірінші орын алғандар ғана төртеудің финалына өтеді. Сондықтан бұл ойында жеңіс тапсақ та, нәтиже бір ойдағыдай болмаса да, бастысы топтан шықсақ болды. Сонымен Қайрат шабуылда Дуглас. Дуглас Клевер оған қарсы, жалпы Дугластың допты тартып алды. Қалағанмен одан жалпы айланды асыру өте қиын нәрсе. Родриго. Эдсон соққысы. Клевер. Эдсон бірақ өз допты қайтырып алды. Енді бұл жерде 4-3 шабылды бастау керек. Және жақсы. Ай-ай-ай-ай. Родриго жеткізіп үлгермей қалды қапталға қарай. Әйтпесе Денер Родриго ашық тұрған болатын. Родриго оны көрді. Әдемі Дуглас. Дуглас не істейді? Ортаға ойысуға болатын еді. Родриго тағы да Игита бар. Керек болса Родриго. Досантос тамаша, және соққы! Денер жақсы ашылған еді ғой. Күтпеген жерден бұрылып келіп кетті. Пальма ойыншылары күтпей қалды. Дайын болмай қалды бұл шабуылға. Алайда дәлдік жетпеді. Дәлдік жетпеді. Луан да қайтара алмас еді бұл соққыны. Өйткені ол да қаққан қазықтай тұрып қалған. Күтпеген соққыны қайтару екіталай еді. Бірге жақсы бастама. Жақсы бастама. Біржан Дәурен біздің жігіттер мінекей. Қазір қапталда өз кезектерін күтіп дайын тұр. Оңға шығуға Клевер. Алға қарай бас. Хусейн Тайпи өте сонда бір шебер ойыншылардың бірі. Қолынан келмейтін жоқ бұл ойыншының футзалда. Шагиня. Шагиня Дугласқа қарсы. Және Дугластан әрине айналып өте алма. Өткісі келген. Бірақ Дуглас өткізбейді. Педро Родриго. Педро деп айтайын да. Өйткені Родриго Денер деп айтамыз. Қателеспес шатас пас үшін. Педроның берген пасы және Дәурен ба бұл? Дәурен тоқтатпастан бірден теппек ниетті еді. Ойлағаны жүзеге аспады. Әзірге дәл осы қақпашы Луанның қақпасынан саңылау табу біраз мәселе тудырып тұр біз үшін. Луан қорғаған қақпаға көстігіп отырмыз енді бұл раунд. Бұл ойында, бұл таймда. Бірінші фол Қайрат ойыншыларында, екінші тайм басындағы Марио Ревильостың жарақаты сәл қиындау сияқты. Алаңға Марио Ревильос шыға ма, шықпай ма, екіталай, белгісіз. Тайеби бір жанға қарсы, бір жан неге оны босатып жіберіп қойды. Сығырық жоқ па, соңына дейін ойнау керек қой енді, тоқтамай. Көрушіге жалтақтамай, қазір гол болып кетсе не болады. Даулаған мен одан біздің алар пайдамыз қаншама дегенде болады. Қайта.
голсы ол Манегитаның басынан теген доп. Бұршыға кетті. Шагинян допта. 2,5 өтті. Шагинян берген басы. Және тағы да соққы Ромуло. Қайта биіктепті. Әйтпесе, неге оп оңай соққылар тепкізіп қойып жатырмыз. Енді бір айдаспаннан алып жатқан жоқ. Қарапайым ортаға Ромуло арттан келіп ашылды. Тепті. Қарапайым комбинация. Футзалда әуесқой лигада ойнайтын ойыншылар білетін комбинация. Біржан. Біржаннан кетті деп санайды Клейбер мінекей. Оған қарсы ойнаған Шагиня. Клейбер. Луан арқылы. Луан қосылады. Тұрақ түрде қосылады. Қарап отырсаңыздар. Луанның бір қателігін ұстап алу керек сияқты. Бір қателігін ұстап алып, бос қақпаны көздесек, бір гол соғып алсақ, бәрі келді болайын деп тұр. Диего Фаверо алаңға шықты. Біржан Уразов, Диего Фаверо, Алекс Виана болу керек бол және Дәурен Тұрсаулов. Дәл осындай бізде құрам. Осы бір минуттары Клевер, Шагиня, Фабиньо және 9-шы нөмірдегі Бруно Гомес. Дәл осындай құрам Пальма сапында. Ойынды жалғастырамыз. Бруно Гомес стендопты тартып алды. Біржан. Жақсы мінекей бас беріп үлгерсе тіпті керемет. Виананың берген басы және гол бар. Есеп үште бір. Қайрат мінекей есеп айырмасын қысқартты. Алекс Виананың басынан кейін кім гол соғып кетті? Енді көрмей қалдық лезде. Көзілес пешілдамдықпен жүзеге асты әлде. Автогол ма әлде? Дәурен соқты ма әлде? Бірден қақпаға еніп кетті ме? Луанның аяғына тиіп енді ме? Көреміз. Клевердің аяғына тиген сияқты. Клевер команда капитаны. Расымен де Дәуренге баратын жолды жабамын деп, артық қыламын деп тыртық қылып алды. Ромуло үлдірді жарақат алып қалған сияқты. Әлде Ромуло мен ол бағана мен соғылған. Көп қамтылған. Қалай болғанда да есеп айырмасы қысқарды. 3-1 Қайрат мінекей қайтадан ойында. Айттық қой, бір гол керек, одан кейін болады өз ретімен деп. Сондықтан қазір екінші гол соғып алсақ тіпті керемет болады. Өйткені Пальманың ойыншыларды біраз уайымға берлейін деп тұр ғой енді. Дегенмен Пальма командасы енді топтан шығып қойды. Қайратта топтан шығып қойды деп айттық. Бұл енді негізгі раундта жоғардағы топтағы командалар 3 командадан шығады. Ұшып кету, шықпай қалу деген қауіп жоқ. Пальма командасында да Қайратта да. Аут көрсетілген нүктеден ойынға қосылуы тиіс. Пальма сапында ойыншылар алмасты. Досан тұсты көріп отырмыз. 55-ші нөмірде Луан ортада. Клевер. Сантос. Артқа қарай қайтарған. 28-ші Фабиньо. Дуглас тамаша ойнай алды. Және доп қаталас әлде жалғасуда. Дуглас өткізбейді мұндайды. Тамаша. Мінекей жақсы Алекс Виана. Алекс Вианан берген пас өтпей алды енді. Ой-ой-ой. Өзіне қазір қайтарып берге тұрсама деген едік. Алекс Виана. Фабиньо оған қарсы. Және аут. Игита осылады. Игита соққы жасаған. Дуглас не істейді? Дуглас. Ой-ой-ой-ой. Дуглас енді тепті тура. Жер бауырлата алайда қақпаға дәлдарымады. Қайталаудан көрейік мінекей. Педро ашық тұрған. Бәлкім Педро арқылы ойнап көрге болар меді. Сонымен бол арыс болды. Бояусыңды есепшіте бір бастысы бір гол соғып алдық. 15-12 қалған уақыт. Ал біз естеріңізге сала кетейік. Трансляцияның демеушісі еліміздегі ең танымал букмекер Олимбет. Олимбет бұл матчтарға арналған кең желі, ыңғайлы қосымша және ыңғайлы сайт.
Продолжаем смотреть за этим противостоянием, друзья. 3-1. Удалось сократить разрыв. Есть все возможности, конечно, еще больше сократить и дальше бороться за победу. Но для этого необходимо предпринимать шаги и определенные действия. Для этого необходимо работать тренеру, который пока что каких-то конкретных изменений в игру, судя по всему, не вносит. Но, во всяком случае, есть здесь некие вопросы по поводу того, какие игроки вообще в целом выступают на площадке, потому что активных замен мы с вами пока не наблюдаем. Но посмотрим за тем, как будут дальше складываться события. Пас назад. Ну и посмотрим. Опасный момент мог получиться. Игорь Шушу пытался создать этот самый момент. Не получилось. Так, еще одна попытка удара. Блокируется защитниками. Далее назад. Скидка в направлении Гиты. И у Гита пересекает центральную линию. Будет подключаться к этой атаке своей команды. Налево скидка. Есть. Дальше нельзя. Нельзя потерять здесь мяч. Блокирует Гита первую попытку. Нужно перехватить. Да, получилось. Не дать мячу дойти до адресата. Там Фабиньо бы разобрался с этим моментом и забил бы 100% практически, если бы ему дали сыграть в этом моменте. Игроки Хайрата вновь перехватывают инициативу. Дуглас на левом фланге потолкался со своим соперником. Но все же без нарушения правил обошлось. Гита вновь подключается. Нельзя ошибаться. Падает Гита. Быстро. Разыгранное стандартное положение. Дальше по флангу отправляется мяч в направлении правой бровки. Алисон Невиш. Заработал аут. Алисон Невиш. Скидка назад. Педро. Педро пока что не торопится. И в итоге заканчивается эта потеря мяча для Педро. Очень неприятная ошибка получилась. И эта потеря мяча могла закончиться действительно неудачным эпизодом. Может быть, даже пропущенным мячом удалось все же остановить эту атаку. Дуглас через право пытался развивать. Альсен Невиш там располагается, как мы видим. Дуглас Джуниор готовится вводить мяч в игру из аута. Если пас дойдет, можно будет попытаться создать опасный момент. Я решил здесь более так пассивно сыграть. Какой удар в исполнении Лео Игите. Тащит его. Голкипер Луан отрабатывает. Да, и не зря мы нахваливали сегодня, конечно, Луана. На данный момент один из самых сильных голкиперов в европейском футзале, безусловно. И в этом моменте он также выручает свою команду. Алис Невиш будет площадку покидать. Вот она, до замена. Необходимая. Хайрат. Кайло Вратируис достаточно высоко поднялся в попытках прессинговать своих оппонентов. Пока что удается. Шагинья вместе с партнерами мяч сохраняют. Луану нельзя давать передачу Шагинья. Игроки Хайрата это прекрасно понимали. Тут скидка вперед. Заканчивается перехватом в исполнении игроков Хайрата. Кайло Вратируис по флангу прорывается в направлении ворот соперника. И арбитр считает, что корпусом соперник сыграл против Кайо как раз-таки чисто. Толчок имел место быть. И вот здесь тоже вопросы, конечно, могли бы потенциально возникнуть. Но справедливости ради стоит отметить, что в Алисона Невиша соперник сам влетел и сам же опрокинулся на паркет. 12,5 минут все еще имеется. Напряжение растет на площадке. Нужно это, конечно, осознавать сейчас игрокам Хайрата, предпринимать попытки распечатать ворота соперников. Но пока что эти попытки не удаются. Одного обыграть удалось. Дальше, несмотря на то, что получилось пройти Шагинья, дальше эту атаку развить не вышло Боржану Уразову, к сожалению. Посмотрим дальше, затем, как Боржан Уразов, Ален Турсагулов себя покажет. Что интересно, кстати, Альберт Акбаль мы сегодня не наблюдаем на площадке. Такая же примерно ситуация, как была с Дугласом в предыдущие туры. Но надеемся, что увидим его в рамках этого матча. Ой-ой-ой-ой, друзья, великолепно разыгранная атака. Ну и, соответственно, Луан здесь этот момент даже немного проворонил. Великолепно. 3-2. Ну и совсем
немного остается. Только я хотел сказать, что время утекает, как песок сквозь пальцы. Так тут же атака завершилась качественным эпизодом. Продолжаем смотреть за этим матчем. Водиться мяч будет из-за пределов площадки. Капитан команды, конечно, допустил здесь ошибку. Тебер срезал мяч в свои ворота. Ну и, соответственно, второй мяч Кайо Лавратти-Руис отправил в ворота оппонентов. Остается совсем немного, как уже было сказано, 11,5 минут. Друзья, все мы понимаем прекрасно, конечно, напряжение, которое сейчас установилось в рамках этой встречи на площадке. Ну и, соответственно, нужно с ним попытаться как-то совладать. Хороший момент. Под дальнюю вырезал Кайо Лавратти-Руис передачу на партнера. Игита подбирает после рикошета этот мяч. Голкипер. Опасный какой момент. Рикошет, по-моему, был от Ромула в этом моменте. У меня после касания Ромула мяч оказался за пределами площадки. Алекс Виано. Алекс Виано хорошо вырезает по дальнюю штангу, но здесь не получается довести мяч до адресата. И, соответственно, не удалось здесь дотянуться до мяча. Хорошая, несмотря на это, была попытка в исполнении Денера. Сегодня про Денера, кстати, также можно пару слов сказать, потому что я думаю, что болельщикам после просмотра этого матча очень сильно запомнится тот самый момент на первых минутах матча, когда Денера должен был замыкать, но помешал, к сожалению, каркас ворот, и, соответственно, не удалось переправить мяч в ворота. Если бы тогда открывали счет как раз-таки наши ребята, то по-другому, возможно, эта игра бы складывалась. Но в целом надежды-то очень много, друзья. Большие надежды подает Хайрат. Посмотрим, Лео Игита, нельзя ошибаться. Тут же будет Луан водить мяч в игру. И тут же попытается найти кого-то на острие атаки. Попытка ножницами дальше вырезать в направлении как раз-таки ворот соперника. Исполнял эту попытку капитан. Клебер не получилось. А вот в попытке заблокировать этот момент и как-то выручить свою команду травмировался слегка Игита. Но будем надеяться, что поднимется на ноги самостоятельно. В ином случае, конечно, Денис такую вот вынужденную возможность получить игровое время заполучит. Но нет, Игита на ноги поднимается самостоятельно. Все в порядке, сигнализирует он. Никакой медицинской помощи ему не потребуется. И вот вновь Марлон дает указания подопечным своим, активно дает указания. Но в целом, конечно, ротации состава, как будто мы с вами не наблюдаем, достаточно частой для того, чтобы более свежо себя игроки ощущали. Но в любом случае поглядим за тем, как будут складываться события по центру передачи. Не проходит она в направлении игрока на острие атаки. И, соответственно, не удалось довести этот пас до адресата. По-прежнему 3-2, и из аута будет водиться мяч. Скидка назад. Под достаточно высоким прессингом соперников находятся игроки Хайрата, но, тем не менее, в активный прессинг игроки Пальмы не шли. Но Хайрат потеряли, к сожалению, мяч. Алисон Невиш на правом фланге располагался, до него не дошла передача, неудачная, откровенно, передача получилась. В итоге Пальма владеет мячом на своей половине площадки, и вот здесь уже сами игроки Хайрата идут в активный прессинг. Алисон Невиш навязал борьбу голкиперу и вынудил того увести мяч за лицевую. Но, по-моему, здесь как раз-таки рефери скажет о том, что со стороны Невиша, да, было касание. Нужно внимательно на повторе посмотреть, потому что в моменте было тяжело понять, от кого же все же ушел мяч. Нет, это угловой, есть удар. До угла. Мяч в воздухе. Можно было попытаться еще ударить. Нельзя давать выходить в такую контратаку. Падение случилось. Свисток арбитра молчит левым флангом. Удар под ближнюю. И Гита мяч упускает за лицевую. Ох, как это было близко. Но, тем не менее, не удалось распечатать ворота соперников. С
Сонымен мінекей, бұл раундтың, бұл таймның мінекей. Бел ортасынан астық, 9.45 қалған уақыт. Есе байырмасы бір допқа дейін қысқарды. Енді әлі мүмкіндік бар, үміт бар. Денис қосылып отыр, Егитан алмастырды. Неге екен белгісіз. Денис. Дуглас бар, ортада Дәурен. Денистің соққысы және Луан. Бірден тырп еткізбей допты қолына ұстап қала алмады. Және бұрыстама. Эдсонның берген пасы. Педро тарапына қарай асырылған болатын. Доп өтпеді. Ал енді Клебер бұл жерде Дугласқа қарсы ойнап жатқанын ұмытпау керек қой. Дуглас темір адам. Дуглас қай жерде де Дуглас. Енді бір гол соқсақ тіпті ойын қыза түсейін деп тұр. Игита. Игитан алмастырған себебі Марлон Веласко енді көрді ғой. Игита жиі қателесіп жүрді соңғы уақыттар, мойындау керек. Оу! Бұл енді санылмайды бірақ. Түсінбей алдық қой өз. Ешкімге тиген жоқ, сондықтан бұл есепке алынбайды. Егер біреуге доп тиіп барып қақпа торынан табылса, онда гол есепке алынады. Олай соғылған голдан пайда жоқ. Алға қарай пас өтпеді. Эдсон. Фабиньоны арлы берілі теңселтуде. Және фол санамады. Бірдек фолдар саны бойынша енді бір дабл пенальти болса ғой шеркін. Тым құрғанда. Гол соғуға мүмкіндік алар едік. Я Денистің айтпағым, Денис шабуылға шыққан кезімен кей ауысып жатыр. Себебі Игита шынды керек жиі қателесіп қалады. Тәуекелге барамын деп әрине. Тәуекелшіл Игита қорықпайды, ол жақсы қасиет, десе де кейде артық қыламын деп тыртық қылып алып жатады. Құраманың ойынында да біз Қайраттың ойындарында да оны көргенбіз. Сондықтан енді Марлон Веласко егер 5-ші ойыншы ретінде, ой, тамаша Эдсонның қалай бұрылып кеткен еді. 5-ші ойыншы ретінде қақпашыны қосу керек болса, онда Игитаны емес Денисті қосып жатыр. Кейін Құрғанысқа айтқан кезде Игита қақпаға тұруда. Мінекі осында бір жылдам-жылдам шешімдерді жасауда. Ромоло мен Делима ергесіп қалған сияқты, бір қақтығысып қалғандай, сондықтан фол берілді дағыны Қайрат шабуыл тоқтатпастан. Екінші тайм барысында тамаша ойнаудамыз. Жігіттер бір сенімділікті ұялапты. Сезіне бастағандай, допты сезіне бастады ма, әйтеуір ойынды сезіне бастады ма, бірақ мүлде басқа картина қазір паркеттегі ойынға қарап отырмыз. Бірінші тайм барысында көп қателестік, қарсыласқа есе жібердік, мойындау керек. Ал бұл енді екінші тайм. Игита. Ортада енді бұрыш-бұрышқа тұрып алу керек. Дәурен ортада. Қабылдайды Дәурен, артқа қарай пас. Педро бар бұл жерде, Дуглас бар бергетте. Дуглас ортада Дәурен ашылып қабылдайды, кез келген допты. Тамаша Дәурен мінекей. Ой, тамаша Дәурен! Дуглас, пас, және, және! Тебу керек еді, ой, әтсін, неге, неге, соншама әдемілікке салдыңдар жігіттер. Барлығы тамаша еді, қала ойнатты. Мен Дәурен айттым ғой, барлығыңыз дейді Дәурен деп. Дуглас та дұрыс деді. Тепсей осы жерде енді. Ай-ай-ай-ай. Ар жақ оқылып тұрды ғой енді. Оқылып тұрды. Оны біліп тұрды. Луан да, қорғаушы да Дәуренге қарай беретінін. Эдсон өз шешу керек еді. Үште үш деген сәт керек еді бізге. Бірақ әдемі шабуыл ұйымдастырылды. Керемет енді. Бұл жерде Дәуреннің еңбегі орасан зор. Сондықтан жаңағындай доп бізде болған кезде осылай қайталау керек. Қайталау керек. 5 ойыншымен Дәурен ортада, жан жақта. Енді қорғану қиындау мұндай кезде. Ортада ойыншы бұрып кетуі мүмкін жаңағындай сәтте. Әсіресе Дәурен болса, оп-оңай бұрып кете алады. Қарсыласты қиындатып, қиын жағдайға. Треп, ой-ой-ой, Дуглас сәл болмағанда Бруно Гомеске. Допты беріп қоя жаздаған. Алайда соңғы сәтте тиіп үлгерді бұрыстама. Шагиня допта, Ромоло, Бруно Гомес және Хусейн Таиби болу керек пальма ойыншыларында.
Міне Пальма жанкүйерлері. Жалпы енді футзалдан испан чемпионаты премьерасы басталып кеткен енді. Қайрат жалпы ел чемпионатында да маусым басталып кеткен. Қазақстанда да, Испанияда да чемпионат басталған. Дәл қазір Пальма командасы екінші орында келеді. Үшінші орында келеді. Бірінші орында Барса. Одан кейін Хота командасы 18 ұпаймен, Пальмада 15 ұпай бар. Пальма соңғы 5 ойынның үшеуінде жеңілген. Осы ішкі чемпионатты алып қарайтын болсақ. Жалпы осы маусымдағы басты фавориттердің бірі бұл Барса командасы. Пальма, Бенфика, Спортинг, Қайрат. Осы командалар. Денис. Тамаша мүмкіндік бар бұл жер доп алаңда қалды ма? Алайда жоқ шығып кеткен екен бір жан. Ұстап қала алмады. Бірақ жақсы ашылды. Әлі уақыт 7-7, 6 минут 20 секунд. Сондықтан осы бір қарқында жоғалтпау маңызды біздің жігіттерге. Тамаша, тамаша, әдемі мінеке 4-3 неге өш жерде бір шешу керек қой. Ал енді соққа басқа ойға дым келмеді ме екен Кай Руис неге? 6 минут. Кай Лаврати Руис бірақ екінші голды әдемі соқты. Ол кезде Игитаның берген пасы. Оны да елебестер байта отырақ. Алекс Виана. Дене Родриго Игита. Босқақпа, босқақпа. 3-1-дей ойыншымыз не істеп жүр мына жерде? Не істеп жүр мына жерде? Ал Бруно Гомес қазір 4-ші гол соқса, онда тіпті қиын болар еді. Қайта сақтады. Биіктепті. Биіктепті. Міне осындай бір қателіктерден аулақ болу керек қой. Марлон Веласко Еду Гласты шығармай жатыр. Өте қауіп туға. Кай Руис. Кай Руис. Біржан Оразов Кай Руис өте жақсы. Қапталмен сетіліп өтеге тұрсты. Тоқтап қалды Дене Родриго. Дене Родриго қапталға Алекс Виана. Біржан Оразов бар. Біржан Кай Руис. Ортаға лақтыратыны бар. Кай Руисдің дәл солай істеді. Пас, бірақ қате пас болды. Шабуыл үстімен аяқталды. 5:30 қалған уақыт. Әлшер, қалай ойлайсың? Гол соғып теңестіреміз бе? Әлде қазір тәуекелге барамыз деп содан опық жейміз бе? Но на самом деле, еще в начале этого матча, еще по ходу первого тайма, я приводил аналогию с противостоянием вчера с участием другой команды наших соотечественников, Рудницкого Аята, естественно, против украинской команды под названием «Хит». Проводили они свой матч. Так, сейчас посмотрим за развитием событий в этой атаке, потом продолжим. К сожалению, поразить ворота у разу не получилось с этим ударом. Удар пришелся мимо. Так вот, аналогия с противостоянием с участием Аята заключается в том, что Аят тогда очень хороший старт показав, все же упустили победу в рамках того матча. И, соответственно, матч закончился ничейным результатом. С ничейным, вернее, результатом. Сегодня что-то подобное на площадке наблюдается, на мой взгляд. И, соответственно, ввиду этого, конечно, стоит понимать, что шансы, все возможности, все в руках. Там он Хайрат, но, тем не менее, будем верить. Будем верить наших ребят. Будем внимательно смотреть за развитием событий в рамках этого матча. Мяч оказался за пределами площадки. Ну, а я, друзья, еще раз напомню вам о том, что спонсором данной трансляции является букмекерская компания Олимпет. Олимпет — это широкие линии, большие коэффициенты, кэшбэки реальными деньгами и умопомрачительные розыгрыши. Регистрируйтесь на сайте и погружайтесь в мир спорта на полную. Ваша первая ставка уже застрахована.
с мячом Кайрат пока что на своей половине площадки. Нельзя ни в коем случае ошибаться. Нельзя терять мяч. Гита налево пас. Слева. Там Дуглас Джуниор, да, располагался. Пытался он продолжить атаку своей команды. Но такой вот невнятный достаточно эпизод получился. Удар абсолютно никакой опасности, на мой взгляд, не представлял. Посмотрим за ответными действиями игроков Пальмы. Борьба в центральной зоне обострилась. В итоге получается Кайл Лавратирусу остановить атаку соперников. Кайл Лавратирус сегодня себя очень здорово, на самом деле, показывает. Очень много моментов хорошего было в его исполнении. Не без ошибок и не без брака, конечно. Но, тем не менее, посмотрим. Вот еще раз остановил голкипера в этом забеге. Тут же нужно попытаться в его направлении выдать пас. Проходит дальше атака. Разворот и удар. Добить мяч ворота. Не получается. Турсагулов этот удар как раз-таки наносил после передачи Мэтсена под ближнюю штангу. Ну, так неплохо расположился здесь Луан. Заблокировал этот удар. Еще одна попытка Турсагулова могла получиться. Заработал аут для своей команды. Еще можно продолжить. Кайл Лавратирус через левый фланг действует. Дальше Дуглас. Дуглас с мячом назад. Лео Игита пересекает центральную линию. Ну и дальше медленно, но верно пытаются действовать игроки Кайрата, ставя в приоритет владение мячом и стараясь не допустить ошибок. Надо забивать! В падении, конечно, было бы достаточно тяжело такой гол забить Дугласу. Посмотрим, еще раз обработал и в падении пытался ударить, но оказывается, первее до мяча добрался в этом моменте соперник. И нужно отметить, конечно, Марсело Аугусто де Сантос. На этот игрок это был удар в касание. Ух, какой коварный удар получился. Достаточно сложно Луану было его вытащить. Такой вот интересный удар получился. Траектория такая коварная, на самом деле. И во время того, как вытаскивал этот удар, как раз таки отбивал его Луан, ударился об паркет в падении, судя по всему. И нужно немного времени для того, чтобы прийти в себя Луану. И, соответственно, можно продолжать. Продолжится этот матч с розыгрыша углового игроками Кайрата. Есть удар. Кайл Лавратирус попытался еще раз. Тут же партнер ему помешал. Начинается контратака. Дуглас ее останавливает. И подключается тут же Лео. Игита. Скидка направо. Турсагулов. Диагональная передача на левый фланг. Нужно дальше пытаться искать свободную зону. Удар поворотом. Мяч оказался за пределами площадки. Друзья, вводить его будут игроки Кайрата как раз такие. Ну и посмотрим за этим. Педро разыгрывает этот аут. Скидка назад. Дуглас Джуниор. Пятый полевой появился. И, по-моему, это Кайл Лавратирус. Во все тяжкие здесь. Ва-банк пошли игроки команда Кайрат. Посмотрим, как вот ты как раз-таки и говорил, Елеман, получится ли? Или нарвутся все же на ошибку? По дальнюю передачу Турсагулова возможности не было замкнуть ее. Ну и в следующие три минуты мы как раз-таки и узнаем, получится ли, оправдает ли себя вот эта ставка «все или ничего». Денер тамаша өтті және Денер. Ай-ай-ай-ай. Артықылам деп тұртықылып ал Денер. Қазір жақсы екі ойыншыны жерге жатқызып кеткен еді. Төсектерін салып тұрып кәдімгідей жалған қимылмен алдап кеткен. Бірақ одан кейінгі әрекеті сәл уақыт жоғалды. Допты алысқа ұзатып алды. Пас бере алмадық. Соққы жасай алмадық. Одан кейін ашуланам деп қолын сілтеп қалып еді. Мына Пальманың ойыншысының денесіне тиді дағын, ол сөйтіп су шығарып жатыр. Міне осындай жағдай. Ал енді фолдар саны 2-де 3, голдар саны да 3-де 2 дәл сондай. Бірақ гол жағынан қалыс қалып келеміз. Сонымен Дәурен, Дуглас, Родриго, Денер, Дуглас, Денер, Дәурен. Педро Барберг бетті. Педроға пасты дұрыстап берсеңші. Әрең жетті ғой. Педро. Диего Фаверо. Диего. Айбір гол соғатын сияқтымыз сезіп тұрмын. Соққа тамаша. Жалғастыру керек осы жерде тағы да. Диего. Дуглас.
Ой, тамаша соққы еді ғой. Бірақ Луан өз орнында. Қауіптығандай. Бос қақпаны көздей алмай қалды. Біздің қуанышымызға пальмалықтардың өкіншіне орай. Не болды? Өз солай. Қазір соңғы минуттарда осындай бір талас тартыс, қақтығыс, ұрыс көріс деген жиілейді. Өйткені бізге гол керек, оларға гол өткізбеу керек. Диего Фаверо бас қапталға үлгермеді Дәурен. Өкінішке қарай ыңғайсыз енді өтіп бара жатыр. Уақыт деген зуылдап 1:51 болды. Қалған уақыт. Басынан бастап осылай біздің жігіттер ойнаса ғой, шіркін деп отырғандар қаншама ия. Дәл қазір тамашалап отырғандар сондай ойда шығар. Білмеймін, неге бұлай болды, неге кедергі болды жігіттер. Бірінші тайм өте сүреңсіз ойнадық. Гол соқпадық, соқтырдық әбден. Екінші таймнан бастап іске кірісті. Жақсылап тұрып Марлон мырза бір ашуын шығарып тұрып ұрысқан сияқты. Ой, Дуглас байқаш, Дуглас уайымдаттың ау. Дуглас басқа сен уайымдатпа, Дуглас. О, айтып ауыз жиғанша болды ау біз қорыққан дүние. Как раз та самая ситуация, да, когда ставка была, опять же, все или ничего, пятый полевой, последняя возможность сравняться в счете, одна ошибка Дуглас, конечно, не ожидали мы от него вот такой ошибки, но это произошло в итоге 4-2. Я Фабиньо гол соғып кеттен, раз менде таяқтың екші бар ғой мұндай сәтте. Гол соғасың, немесе өткізесің. Өткен бос қақпа, тәуекел, бәрібір тәуекел кейде ақтайды, кейде ақталмайды. Ол жолы тәуекелге бардық. Қателесіп қалдық. Ал қателікті құны бір гол. 4-2. Енді түсініп жатқаным жоқ енді не деп жатқаным. Бірақ өте бір сондай эмоционалды түсіндіру жұмыстарын жүргізуде Антонио Бадилло. Да, действительно, звучит очень убедительно, я бы сказал. Мотивирующе и убедительно. Но сегодня, да, хороший результат команда показывает. Я думаю, доволен своими подопечными, но всегда стремятся к лучшему. Все-таки фавориты, пожалуй, не только в рамках этого матча, но и всего турнира, наверное, можно сказать, предыдущие победители. Победители предыдущего розыгрыша футзальной Лиги Чемпионов, конечно, должны показывать уровень, как минимум, такой же, как показывали в предыдущем сезоне. Я инда. Қазір бір гол соғамыз. Бай! Ай-ай-ай-ай-ай. Дәурен. Не болды? Дәурен басын қойды, бірақ мен гол деп ойлап қалдым. Қиыс кетіп қалған екен. Егер гол соғы болса, қалған бір минутта бірдеңесін жасауға болар еді. Қиын енді. Бұл залда бәрі мүмкін. Иә, бір минутта мол уақыт десе де, шындыққа тура қарасақ, қиындау. Қиындау. Денер тездетіп ауыстырды Игитаны. Дуглас. Его Фаверо. Алға қарай пас. Берген Пальма ойыншысына тию керек доп. Сондықтан бізде қалады. Әлде қалай жоқ. Тимеді ме ешкімге? Тимеген екен. Ол қиын енді. Олар тағы да мінекі допты ұстайды осылай. Уақыт өткізеді. Луанда әйтеуір. Не сонда да шабуыл жасап, соққы жасап. Фабиньо, дубль автор Фабиньо. Біріншісін дабл пенальтиден соқса, және жаңа ғана 4-ші голды дартты. Қайрат қақпасына. Жалпы енді былай. Әңгіменің төркіні. Бұл футзалдан УЕФА Чемпиондар Лигасы. Қадірменді көрермен, және бұл Никс Граунд. Негіз граундта жаңа айтты. Топтан үш командадан шығады. Қайрат жеңсе де жеңілсе де тең ойнаса да бүгін шығып тұр 100%.
мәселенің барлығы қызықтың көкесі бұл элиталық кезеңде болады. Әрине, топтан бірінші орынмен шығу бұл жеребеге бір ыңғайлы болатын еді, десе де бұдан кейін Қайрат таңдамау керек. Кім алдында, кім қарсылас, бәрібір болу керек. Ой, тамаша, мінекей гол бар, есеп 4-3. Қайрат Дәурен Тұрсағұлов, айттым ғой, Дәурен бүгін гол соғады деп. Дәурен Тұрсағұлов, жарайсың Дәурен. Жарайсың Дәурен, 4-3 әдемі. Енді қанша секунд қалды? Әдемі, тура құлақ шекеден, Луанның құлақ шекесінен допты зу өткізді дағына гол соқты. Қанша? 15 секунд оставалось на момент гола. Уже 10, друзья. Да, на самом деле. Это был Мазабраут Пулза, я. Бермидовый был Арбан. Ой, там уже Каня. Хороший момент. Ударить? Нет. Осмин. Ойын аяқталды. Я жаңа ойымыз қорыттастайық. 4-3 жеңілдік, жақсы. Мақ, Луанда келістік. Бірақ бұл енді жолдың тек жарты бөлігі ғана. Қандай бір тәмсіл баратын еді, бар болатын еді ғой. Сен алға қарай екі қадам жасау үшін артқа қарай бір қадам шегінің керек деген сияқты. Сондай деп қабылдайық бұл жеңілісті. Өйткені элиталық кезеңге өттік. Элиталық кезеңде барлығын жеңіп, бірінші орын алып, төртеудің финалына шығып, сол кезде Пальмамен кездесейік финалда. Пальманы сөйтіп ұтайық финалда. Да, надеюсь, будет.